Тұңғыш президенттің бес әлеметтік бастамасында жағдайы төмен отбасыларға қолдау таныту, баспана, білім беру жүйесін жаңаша жүйеге көшіру мәселелері сөз болды. Қазіргі таңда студенттерге де көңіл бөлінуде, олардың жаңағы грант иегерлері атануға деген мүмкіндіктері жоғары, және де әртүрлі жатақханалар салынып жатыр. Осының барлығы білім беру саласына көңіл аударылып жатыр деген жаңағы ойдам. Күн тәртібінде тұрған мәселенің бірі де осы. Студенттерді жатақханамен толыққанда қамтамасыз ету. Мәселенің шешімі ретінде елбасы студенттер үйлерінің санын ұлғайтуды тапсырды. Очень важно, что население получает широкую поддержку. Халықтың билік тарапынан үлкен қолдауға ие болуы аса маңызды. Бұл ретте тұңғыш президентіміздің ел дамуына қосқан ерен еңбегін атап өткім келеді. Жастарға арналып жатақхана салынуда, білім алуларына да жол ашық, мемлекеттік оқу гранттарының саны ұлғаюда. Баспана алудың жаңа мүмкіндіктері, салықтың төмендетілуі, қолжетімді және сапалы білім, шағын несие беруді көбейту, елді газдандыру. Әлеуметтік бес бастамада көрсетілген осы мәселелердің барлығы түптеп келгенде халықтың жағдайын жақсартуды мақсат етеді. Айгүл Мырзағалиқызы, Зарина Дүйсекеева, Павел Соловьев, Көкше, ақпарат.